Биылғының бюджеті 8 триллион 561 миллиард теңге деп бекітілгені белгілі. Енді осыған 2 триллион 615 миллиард теңге қосымша қаржы қосылмақ. Неге көбейді дерсіз? Себебі Қазақстанның 3-ші жаңғыруын жүзеге асыру қажет. Ол үшін қазынадан 2 триллион 435 миллиард теңге бөлінбек. Әзірге бұл өзгерістерді парламенттің қос палатасы құптады. Қазір құжат елбасының қарауында. Егер заңнама қабылданса, алда атқарылар іс ауқымды, нақты қай саланы, қандай серпін күтіп тұр. Шолушымыз Сәкен Сейітханұлы сапалы өмірге бастар сандарды сөйлетеді. Жолдауда жазылған бірінші бағытқа 231 миллиард теңге қаралады. Тараудағы тапсырмаларды орындау үшін мемлекет мына салаларға қаржы жұмсамақ. Республикалық және жергілікті маңызы бар жолдардың құрылысына 72 миллиард теңге. Нұрлы жер тұрғын үй құрылысын іске асыруға 8 миллиард теңге. Агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға 60 миллиард теңге бөлінеді. Бұл ақшаға жеке компаниялар мен шаруалар қалай қол жеткізеді? Сарапшының сөзіне құлақ асайық. Бюджеттен бөлінген қаражатты тиісті салалар бойынша бізде өзінің арнайы мамандандырылған қаржылық институттар бар. Атап айтатын болсақ, мысалы Бәйтерек холдингі, мынау жаңа деген даму қоры бар. Егер агроөнеркәсіпке саласына байланысты Қазагрофинанс, Қазагрохолдингтер бар. Яғни осы Қазагромаркетинг деген холдингтер бар. Мына осы арқылы жаңа деген шаруа қожалықтары, жеке кәсіпкерлер және жеке азаматтар, фермерлер өзіне тиісті қаражатты және несиені осы институттардан өтініш беру арқылы ала алады. Мәжілістің пленарлық отырысында қаржы министрі екінші басымдық бизнес ортаны түбегейлі жақсарту және кеңейтуге 0,7 миллиард теңге көзделгенін айтты. Ат айтып тұрғандай, бұл қаржы кәсіпкерлік көкжиегін кеңейтуге сеп болады. 2 триллион 93 миллиард теңге қомақты ақша. Бұл жолдаудағы үшінші бағыттың, яғни макроэкономиканың тұрақты болуына жұмсалады. Мемлекет басшысының тапсырмасының орындау үшін ұлттық банк қаржы секторындағы жағдайды тұрақтандыру және оны сауықтыру мақсатында республикалық бюджеттен 2 триллион 93 миллиард теңге бөлуді ұсынды. Аталған шығыстардың көзі ретінде ұлттық қордан сомасы 1 триллион 93 миллиард теңге, қосымша нысаналы трансферттерді, сондай-ақ республикалық бюджет тапшылығын 1 триллион теңгеге ұлғайту пайдалану ұсынылады. Макроэкономика ел дамуының жалпы көрінісі, барлық саланың жиыны деп алайық. Демек, қаржы секторы қалыпты, елдің экспорт әлеуеті әлді. Жұрттың күнкөрісі қуатты болса, Қазақстанның алға ілгерілеуі жалғаса береді. Осыдан ақ бұл салаға басымдық берілгенін түсіне береміз. Тағы да бір тапсырма беріп жатыр. Бірінші жылдан бастап жаңағы мынау жүргек пұл сомасы, сосын зейнеткерлердің көтеріледі деп жатыр мысалы. Осы салаларға біз енді мынау ол салаларға және бөлінетін қаражаттар қайдан келеді? Яғни біз біріншіден мысалы біз экономикамызды дамытуымыз керек. Экономиканы дамыту арқылы біз әлеуметтік мәселелерге де көп көңіл бөле аламыз. Ал егер де мемлекетімізде макроэкономикалық тұрақтылық болмайтын болса, онда біздің Қазақстанның әлеуметтік экономикалық саясаты жүзеге аспайды. Адами капитал сапасын жақсарту жолдаудың төртінші бағдары. Білім беру, денсаулық сақтау салаларына серпін беретінде осы басымдық. Осы істі жүйелі жүзеге асыру үшін мемлекет 86 миллиард теңге бөлмекші. Қаласына қосымша шығындар 20 миллиард теңге шамасында. Және осы жылдың бірінші шілдесінен бастап зейнетақы мөлшерін 2016 жылдың деңгейінен 20%-ке көтеруге және бала туылу бойынша бір жолы жәрдемақыны 20%-ке көбейтуге 82 миллиард теңге бөлінеді. Бесінші басымдық институционалдық өзгерістерге, қауіпсіздікке және сыбайлас жемқорлықпен күреске 24 миллиард теңге қаралады. 23 миллиарды ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге, 1,1 миллиарды институционалдық реформалардың шеңберінде іске асырылатын жұмыстарға жұмсалады. Мамандардың сөзінше, бөлінген ақша жолдаудағы тапсырмалардың ұқыпты атқарылуына әкеледі. Біраз істің басы қайырылғалы тұр екен. Ең бастысы жергілікті әкімдіктер жайбасарлық танытпас деген сендеміз. Қалай ойлайсың? Күмәніңіз негізсіз емес. Мәселен, өткен жылы нұрлы жол бағдарламасы аясында
бөлінген қаржының 2 миллиард теңгесі игерілмей қалған. Негізінен Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан және Қарағанды облыстары қауқарсыздық танытты. Сәкен, оның нақты себептерін анықтап білуге тырыстың ба? Енді тізе берсең, сылтау көп, нақты жауап жоқ дегенге саяды, ал жалпыламалғанда бұл бағдарламаның ел экономикасына тигізіп жатқан пайдасы зор. 2016 жылы ішкі жалпы өнімдегі үлесі 0,5% құраған. Биыл тағы біраз жобаны жүзеге асыру мақсатында қазынадан 387,4 миллиард теңге бөлінбекші.